Елордада рухани жаңғыру бағдарламасы аясында азаматтық алаң пікірталас алаңы ашылып, алғашқы отырыс өтті. Бірінші жиында бір қатар мәселе талқыланды. Солардың бірі ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамын атап өтуде бір қатар өзгешілік енгізу. Қатысушылар мерекені қалыптасқан дағдыға сай емес, кеңінен насихаттау қажет дейді. Тағы мейрамды 14-ші Наурыздан бастау керектігі айтылды. Наурыз каникулын енгізіп, демалыс күндерін көбейту де ұсынылды. Наурыз мерекесін тойлауға қатысты іс-шараларды 14-ші Наурызда бастап, 22-сіне дейін жалғастырсақ деген ойымыз бар. Наурыз сыйлық, Наурыз Fashion Week деген сияқты тағы да басқа маркетингтің шараларын енгізсек деген ұсынысымыз бар. Салт-дәстүрлерді жандандырсақ және мерекенің әр күнін бір атаулы іс-шараға арнасақ деген ұсынысымыз бар.